Павлодар облысында коронавирус жұқтырғандар көбейіп, жағдай ушығып тұр. Осыған байланысты өңірде карантин шаралары күшейтіледі. Енді демалыс күндері қоғамдық көліктер жұмысы тоқтатылады. Бас санитарлық дәрігердің қаулысындағы өзге де өзгерістер жайлы сюжетте толығырақ. Павлодар облысы 10 күннен аса қызыл аймақтар қатарында. Өңірде эпидемиологиялық ахуал күннен күнге нашарлап барады. Індеттің алдын алу үшін карантин шаралары қайта күшейтіледі. Ашық жобасына қатысатын объектілерді қоспағанда қалааралық облысішілік, қалааралық тұрақты және тұрақты емес туристік автобус және шағын автобус тасымалы тоқтатыла тұрсын. Қызметтеріне демалыс және мереке күндері тыйым салынсын. Сондай-ақ демалыс күндері білім беру орталықтары балалар мен ересектерге арналған үйірмелер жұмысы тоқтатылады. Сауда орталықтарының жұмысы кешкі сағат 20:00-ге дейін шектеледі. Жұмыс күндері қызметтері шектелсін. Бірінші фитнес орталықтары, фитнес клубтары, йога орталықтары, спорттық сауықтыру объектілері, клубтары, спорт объектілері, сауналар, спа орталықтары, бассейндер, ашық жобасына қатысатын объектілер сағат 20:00-ге дейін. Екінші сауда орталықтары, сауда үйлері, сауда желілері ашық жобасына қатысуына қарамастан сағат 18:00-ге дейін. Үшінші ашық жобасына қатысатын қоғамдық тамақтану объектілері, фудкорттар сағат 20:00-ге дейін. Ашық жобасына қатыспайтындар сағат 18:00-ге дейін. Өткен тәулікте індет жұқтырғандар саны 143-ке жетті. Павлодар, Екібастұз, Ақсу қалалары қызыл аймақта. Және Ақтоғай, Успенка, Баянауыл, Шарбақты аудандар, сары аймақта Павлодар ауданы, Тереңкөл, Железный, Ертіс аудандары, жасыл аймақта Аққулы, Май аудандары. Облыстың бас санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысы 15 шілдеден бастап күшіне енеді. Айолым Рахымжанова, Ертіс, Ақпарат.